Бәріне сәлем, достар! Сіздермен мен тағы да Тайпл. Және де бүгінгі роликта мен сіздерге қалай абсолютный титанды алуға болатынын көрсететін боламын. Ал ендеше көп созбай, оны қалай істеуге болатынын сіздерге бәрін айтып, көрсетіп шығамын. Ал ендеше сразу же любой бір проводникқа кіреміз. Ал ендеше сіз проводникқа кірсеңіз, мен сізге ссылкаға бір файл қалдырып қойған болатынмын. Ол осы файл. Короче, осы файлды аласыз да, сіз осы жерге, именно здесь распаковать етесіз. Біріншіден, осы мен сіздерге көрсетіп тұрмын, осы Скар Титан деген, иә, соны сіз зиптан распаковать етесіз. Сонда сізге распакованный бір файл шығады. Қазір ол шығады. Міне, осы файлдың ішінде осы файл болады. Refresh деген файлды сіз вырезать етесіз де, Android деген датаға кіресіз. Сосын осы жерге бір книганы басып, «Применить всем файлам» деп заменить ете салғанда, сразу же сізде абсолютный титан обычный скинда тұратын болады. Ал 30 лайкқа давайте көп лайк басып кетіңіздер. Сонда келесі видеода сіздерге мен Скар Купидонды қалай абсолютный титанға айырбастауды үйрететін боламын. Ал ендеше лайк басыңыздар. Ал мен следующий видеоны записывать етуге кеттім. Онда давайте.